О, с ночи как дела? А что играешь? Вот, смартфон, пользуйся. Пап, пап, подержи камеру, помоги мне снять мой ТикТок. О, балам, хлайсын. Несетсын? Тастаны. На, сурет сал. Шармашлык пайналсын. Әке, қараңыз, менің осы суретім аукционда 2 миллион долларға сатылды. Енді мен біздің атамыз Қастеев сияқты атақты суретші болдым. Графикалық планшеттің біз білетін кәдімгі планшеттен қандай айырмашылығы бар? Оның басты мақсаты шығармашылық адамдардың жұмысын жеңілдету. Суретші, дизайнер, құрылышы немесе басқа шығармашылық салаға жақын болсаңыз, бұл сізге таптырмас заттардың бірі. Бірінші One by Vacuum Medium-нан бастағым келіп тұр. Вакуумның стилусына заряд керек емес. Тінтуірдегіде бұл жерде екі кнопка орнатылған, және де қарапайым қаламнан айырмашылығын байқамайсыз. Соның арқасында сіз түзуде анық сызықтар сыза аласыз. Бұның басты айырмашылығы тез жауап қайтаруында және үлкен сезімталдығында. Қаламның ұштары ауыспалы. Оларды ауыстыр үшін арнайы қысқышы осы планшетпен бірге жүреді. Ыңғайлы дизайнмен және оның көлемінің арқасында оны шағын сөмкеңізге де салып жүре аласыз. Сонымен қатар салмағы да жеңіл. Вакуум графикалық планшеттердің патшасы десем қателеспеймін. 80 жылдары басталған компанияның жұмысы әлі күнге дейін қолданушыларын қуантады. Неге бұл бренд? Не үшін бәрі сыйлайды деген сұрақ туындауы мүмкін? Жауабы, Вакуум компаниясы бірінші орында тек графикалық планшеттерді қояды. Басқа гаджеттерді шығарып, басын қатырмайтын сияқты. Стилус несімен ыңғайлы деген сұрақ туындауы мүмкін. Стилус тінтуірге қарағанда жұмыс барысын ыңғайлатады. Және де кейбір қолданушылардың стилусқа соншалықты үйреніп қалғаны, жай өмірінде тінтуірді қолданбай кетеді. Өкінішке орай, бұл планшетте Express Key кнопкалары орнатылмаған. Олар болған кезде жұмыс одан да тезірек болатын еді. Және де бұның бағасы 61990 ақ теңге. Ал енді бағасы да өзі де қолжетімді планшетке келейік. Ол бізде Huion H420. Бұның басты артықшылығы оның бағасы 25990 теңге. Және де кез келген адамға келе береді. Тіпті сурет салып үйренем деген кішкентай балаға да алуға болады. Сурет салу кезінде стилусты өзіңе ыңғайлап алу үшін қосымша батырмаларды қойған. Негізі бұл планшет өзі шағын болғандықтан үлкен мониторда жұмыс жасау ыңғайсыз. Ал енді стилуспен жұмыс істеу барысында кейбір қиындықтарына тап боласың. Мысалы, вакуумда егер стилусты қаттырақ бассаң, сызған сызығың қалың болып шығады. Ал бұл жерде қатты бас, жай бас ешқандай өзгеріс жоқ. Және тағы да оның осы істеу барысындағы беті тез сырылып қалады. Алдымда тұрған ең мықты планшет, графикалық планшет, тіпті монитор деп атасам да болады, Huion Canvas Pro 20. Бұның бағасы 319990 теңге. Бұл ең үлкен графикалық планшеттердің бірі. Бірден ерекшеліктерін айта кетейін. Экраны Full HD. Бұл жерде сурет салудан басқа кино көріп, тіпті ойын ойнауға да болады. Бір сөзбен айтқанда, компьютер мониторын жақсы алмастыра алады. Одан бөлек, тірегіші де бар, 10-нан 85 градусқа дейін ауыса алады. Графикалық планшеті бар адам қалай отады? Ең біріншіден барлық еңбектеріңіз цифрланады. Кәсіпқой суретшілердің немесе басқа да мамандардың жұмысын жеңілдетеді. Мысалы, қателіктеріңді бірден уақыт өткізбей түзей аласың. Жасаған жұмысыңды қайтадан бастамайсың. Одан бөлек шығын да азаяды, яғни бояу, қағаз және тағы басқаларын алу керек емес. Планшетті таңдау барысында көптеген сұрақтар туындайды. Қайсысын алсам болады деп, солар туралы айтайық. Біріншіден жұмыс жасайтын бетінің көлемі. Көбісі үлкен және кең планшетті іздейді. Бірақ A4 форматының өзі қолды тез шаршатады. Сондықтан A5 ең қолайлы болып шығады. Екіншіден бағдарламалық жасақтама. Алар кезде барлық драйверлерді зерттеп, өз компьютеріңмен сәйкес келетінін біліп алған жөн. Үшіншіден артық батырмалар. Photoshop, Lightroom және басқа да бағдарламалардың жұмысын осы батырмалар жеңілдетеді. Және де төртіншіден ол стилус. Қолға ыңғайлы және жағымды болғаны жөн. Сіздермен болған Технодом Каз. Шығармашылыққа жақын болайық. Достарыңа жібер, лайкты бас, пікіріңді қалдыр.